Кешара, Ахтыкел эфирде қорытынды жаңалықтары. Студияда Риат Шони. Және де бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Өңірде жасыл экономика бағытындағы қандай тың технологияларды енгізуге болады. Бұны елордада өтіп жатқан экспо көрмесіне барып қайтқан теріскелік делегация мүшелері біліп қайтты. Бостандық үшін 119 миллион теңге. Бүгін қалалық сотта Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының облыстық филиалының бұрынғы директоры Асқар Жанкинге қатысты сот үкімі шықты. 3 жастан енді асқан балаларға футболмен кәсіби түрде шұғылдануға мүмкіндік туып отыр. Өңірде ресейлік Зенит футбол академиясының жергілікті филиалы жұмыс істеуде. Жасыл экономика бағытындағы әлемнің озық технологияларын өңірде жүзеге асыру. Осындай мақсатпен солтүстік қазақстандық делегация Экспо 2017 халықаралық көрмесіне барды. Олар әр павильонда біздің облысқа тиімділігі бар жобаларды қарастырды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бүгінде әлемнің жүздеген мемлекеті жасыл экономикаға бет алды. Қазақстандықтарда осы бағыт ұстанады. Отандастарымыз табиғатты сол қалпында сақтай отыра адамдардың өмірін жақсартуға тырысуда. Ол үшін қолжетімді баламалы қуат көздерінің әлеуеті мен инновациялық технологияларды тиімді пайдалана білу керек. Осы идеялардың бәрі Нұр әлем сферасының ең жоғарғы қабатында көрнекі түрде көрініс тапқан. Количество вырабатываемой энергии зависит от высоты волн. Самое максимальное это 750 киловатт. 40 таких устройств могут обеспечить 30 тысяч домов электроэнергии, или это же сравнимо 18 тысяч включенных телевизоров, либо 50 электромобилей работающих. Шетелдіктер толқынан энергияны осындай әдіспен өндіріп алады екен. Бүгінде әлемдегі өндіріс қуатының 76% гидроэнергетика қамтамасыз етіп отыр. Күн, су және биомассаның әлеуеті адам баласына әуелден таныс. Көрмені тамашалаушылар табиғат ресурстарының қуатын сезіне алды. Мынау аэродинамикалық құбырдың ішінде жүріп үлкен жылдамдықта ұйытқып соққан желдің дүлей күшін сезінуге болады. Ол кәдеге дұрыс шарта білгенге қосымша қуат көзі. Желдің энергиясы солтүстік өңір үшін жақын тақырып дейді делегация мүшелері. Зенченко компания уже поставила на 3,5. Зенченко ЕКА командиттік серіктестігінде бүгінде жел генераторлар істеп тұр. Өңірімізде осында технологиялар көп болуы керек. Себебі біздің облыс жел әлеуеті бойынша елде екінші орында тұр. Теріскейге жел энергиясы бағытын дамытуға қаржы құю инвесторлар үшін тиімді болмақ. Осы күні көптеген ел дүлей күшті энергия көзіне айналдырудың әдісін тапқан. Олар өздерінің озық идеяларын экспо көрмесінде жұртшылық назарына ұсынудан. Солтүстік қазақстандық делегация әрбір павильонға жеке тоқталып, барлық технологиялармен танысуда. Бұл Германияның жобалары. Немістер биомассаны пайдаланып, геотермиялық қондырғылар арқылы жердің жылуын қажеттілікке жаратуды үйренген. Бұдан бөлек кәрі құрлық өкілдері су көзінде тиімді пайдалануда. Гидронасос, немістердің ұсынып отырған қызықты жобасының бірі гидросорға. Ол ағысы баяу су қоймаларында жұмыс істей алады. Сол себепті бұл қондырғыны Есіл өзеніне орнатып, жақын жердегі шаруаларға қуат өндіруге болады. Ұлыбританияның павильонында қуат көздері жайлы әңгіме жер жүзінің пайда болуынан басталады. Бұл жерде алдымен 17 метрлік панорама көзге түседі. Онда күн мен түн табиғи құбылыстарда алма-кезек алмасуын бір сәтте тамашалауға болады. Ал ортада 200 поликарбонатты пластинадан құралған киіз үй тұр. Оған қолды тигізген кезде сәулелі және дыбысты эффектілер пайда болады. Павильонда графенге арналған орында бар. Болашаққа қосқан үлесіміз графен материалын зерттеу. Ол бір атомдағы графиттің қабаты. Графен электроөткізгіш қабілеті жоғары материал. Оны көп жерде суды тұщылау технологиясында қолданып жатыр. Біз көрмеде графенді шамдарды жайғастырдық. Олардың бір ерекшелігі 8 ватт қуаты тұтынып, 80 ватт жарық шығарады. Әлі ешкім жылу өндіретін шамды ойлап таппаған. Біз соны жасап отырмыз. Елордаға келмес бұрын теріскелік делегация көрмеде жайғасқан барлық павильондар жайлы ақпарат жинаған. Солтүстік қазақстандықтарды тиімділігі бар жобалар қызықтырыпты. Олардың бірін Израиль елі ұсынып отыр. Біз олардың су тазалау технологиясын қарап жүрміз. Израильдіктер ағынды суды тазалап, оны қайта пайдаланады. Бұл біз үшін тіршілік көзін үнемдеуге тиімді болмақ. Экспо көрмесіне қойылған тың технологиялар біздің өңірде де енгізілуі қажет. Осы сапардан кейін арнайы жұмыс тобы құрылып, жоспарлы жоба жасалынады. Кейін облыстың кәсіпкерлеріне көрсетілмек. Риат Шони, Ксения Куценко, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Тамыздың 12-сі сенбі күні халықаралық көрме аясында елордада Астана Экспо 2017 International Sanitarium кәсіби веложарыс өтеді. Жарыс Бәйтерек монументі жанында сағат 13:00-де басталады. Сайысқа 15 мемлекеттен 20 команда қатысады. Араларында әлемдік турнирдің кәсіби командасы және гранд-турлардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері, олимпиада ойындарының медалистері бар. Британдық Team Sky клубының мүшесі Tour de France жеңімпазы Крис Фрум және Астана Pro Team көшбасшысы Фабио Ару жарыс хедлайндері болады.
Дубрилі дода Евроспорт 2. Каспорт телеарнасында Астана уақыты бойынша 1:30-нан бастап тікелей эфирде көрсетіледі. Атақты ресейлік журналист Сергей Курдюков комментатор болады. Солтүстік қазақстандық кәсіпкерлер мемлекеттік бағдарламаны тиімді пайдалануда. Биылдың өзінде өңірде даму қор арқылы бизнесмендерге 656 миллион теңге субсидия беріліпті. Мемлекет қолдауын алып, өзісін ашқандардың бірі жас кәсіпкері Шыңғыс Ашамаев. Мына кішкентай ғана цехтан айына 3 миллион теңгенің тауары шығарылады. Жас кәсіпкер Шыңғыс Ашамаев бұл жеке кәсібін бұл көктемді ашыпты. Қазір мұнда 3 адам жұмыспен қамтылған шикізатты Астанадан жеткізіп, полиэтилен пакеттің түрт түрін жасайды. Тауарлары сұранысқа ие. Мәселен, мына осының бір орамын 200 теңгеден сатады. Ал базардағы құны 300 теңгеден артық. Шыңғыс Ашамаевқа кәсібін дөңгелетуде мемлекеттік бағдарламаның шарапаты тиген. В 2013 году я начал заниматься. 2013 жылдан тауар сатумен айналыса бастадым. Барлығын көрші елдерден жеткізетінмін. Кейін кей тауар түрлерді неге өзім өндірмеске деген сұрақ туындады. 2016 жылы даму қорына барып, біліктілігімді арттыратын курстан өттім. Кейін 7 жылға 18% 23 миллион теңге несие рәсімдедім. Оны мемлекет 7% үстемемен субсидиялап отыр. Алған несиесіне ресейден каучук грануланы балқытып, полиэтиленге айналдыратын екі құрылғы сатып алған. Бұл жерде жасалатын өнімді Петропавлдағы дүкен сөрелерінен кездестіруге болады. Кәсіпкер кейін облыс көлеміне шығып, еліміздің басқа қалаларына да тауарын жеткізуді жоспарлауда. Осылайша өндіріс көлемін арттырмақ. Жалпы биыл солтүстік Қазақстанда даму кәсіпкерлікті дамыту қоры арқылы жергілікті бизнесмендерге 656 миллион теңге субсидия беріліпті. По Северо-Казахстанской области за первое полугодие 2017 года. Солтүстік Қазақстан облысында ағымдағы жылдың бірінші жартысында бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында мемлекеттік субсидия беру үшін жалпы құны 4,8 миллиард теңгені құрайтын 98 жобаға қол қойылды. Оның бір бөлігіне кәсіпкерлер ендігі қол жеткізіп үлгерді. Жалпы біздің мамандар аталмыш бағдарламаға қатысқысы келетіндерге бизнес жоспар құруға көмектесіп, құжат жинауға, банкке өтініш беруден жобаға қатысты банк шешімінің шыққанына дейінгі аралықта көмек көрсетеді. Үстіміздегі жылы даму кәсіпкерлікті дамыту қоры арқылы мемлекеттік бағдарламалар аясында 47 солтүстік қазақстандық кәсіпкер банктен қаржыландыруға қол жеткізген. Ақбөпе Тәңірберген, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгін Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы облыстық филиалының бұрынғы директоры Асқар Жанкенге қатысты сот үкімі шықты. Естеріңізге сала кетейік, ол ақпан айының 23 күні 2 миллион теңге пара алып жатқан жерінде құрықталған болатын. Асқар Жанкеннің қалтасына заңсыз ақшаны Қазавтожол кәсіпорны жетекшілерінің бірі салған. Серіктестік қомақты қаражатты беру арқылы өздері атқармаған жұмысты жабық күйінде қалдыруға ниеттеніпті. Бірақ арам ой іске аспады. Асқар Жанкенге қатысты тергеу жұмыстары 5 айға созылды. Бұл уақыт аралығында бірнеше сот отырысы өтті. Заң бұзушы өз кінәсін бірден мойындаған еді. Осы үшін оңай табысқа кенелмек болған жанның адвокаты Дәулет Өмірәлин судьяға жазаны айыппұл ретінде кесуді сұрады. Азаматтың туған туыстары 120 миллион теңге төлеп, Жанкенді темір тордың ар жағынан алып шығуға дайын екендіктерін де білдірді. Енді бүгін бұл іске соңғы нүкте қойылды. Сот приговорил Жанкин Асқар Советович признать виновным в совершении уголовного правонарушения, присмотр статьи 366. Айыпталушы Асқар Жанкиннің жасаған ісіне байланысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 366 бабы 2-ші тармағы бойынша оған айыппұл салынсын. Ол бір айдың ішінде 120 миллион теңге төлеуі тиіс. Алайда 5 ай бойы тергеу изоляторында отырғандықтан бұл сома 1 миллион теңгеге қысқартылып, 119 миллион теңгені құрады. Жанкиннің атына жазылған барлық дүние мүлкі тәркіленсін. Бұдан бұлай мүлде мемлекеттік қызметке орналаса алмайды. Елді елең еткізген оқиғаға қатысты бар деген күдіктілердің барлығы ұсталды. Солтүстік қазақстандық тәртіп сақшылары тамыздың 10 күні Астана қаласында Петропавлдық Тамерлан Бектасты құрықтады. Ол Қызылжар ауданының 20 жасар тұрғыны Қайрат Аушахмановпен бірге шілденің 29 күні болған атысқа қатысқан. Қазір күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қару қолданып бұзақылық жасау бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бірқатары сараптамаларда тағайындалды. Қос күдіктінің айыбы дәлелденсе 20 жылға темір торға тоғытылуы мүмкін. Жыл басынан Айыртау ауданының тәртіп сақшылары жүйелі жұмыс атқарған. Қоғамдық орындарды жіті қадағалап, заңсыз алкогольдік ішімдік сатқандарымен күресіпті. Нәтижесінде ауданда бірде бір заңбұзушылықпен қылмыс тіркелмеген. Осылай деп аудандық жергілікті полиция қызметінің бастығы Бақытжан Жантілеуов облыстық мәслихаттың депутаттарына есеп берді.
Кәмелет жасына толмағандар арасында заң бұзушылықтар мен қылмысты болдырмас үшін Айыртау ауданының тәртіп сақшылары ұдайы рейд өткізіп тұрады. Сонымен қатар жергілікті атқарушы органдар, білім және денсаулық сақтау ұйымдарымен де тығыз жұмыс жасайды. Бірлесіп атқарған істе нәтиже бар. Соңғы жеті айдың ішінде жүйелі жүргізілген жұмыстардың арқасында Айыртау ауданында 129 түрлі әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Кәмелет жасына толмаған балаларға алкогольдік ішімдіктер сатып келген 8 тұлға ұсталды. Түнгі уақытта үлкендердің қарауынсыз далада қыдырып жүрген 105 баланың ата-анасы да тәртіптік шара қолданылды. Айыртау ауданының полицейлері жаз бойы күшейтілген тәртіпте кезекшілік атқарған. Жыл басынан бері қоғамдық орындарда және балалар сауықтыру лагерлерінде бірде бір заң бұзушылық пен қылмыс фактілері тіркелмеді. Бақытжан Жантілеуовтың есептік кездесуіне облыстық мәслихаттың депутаттары қатысты. Мы рассмотрели очень актуальные вопросы. Жиын барысында балалардың жазғы демалысын тиімді ұйымдастыру, инспекторлардың кәмелет жасына толмағандармен жүргізетін жұмысын талқыладық. Кейбір тұстарда көмегіміздің қажет екенін аңғардық. Ауданға автобус керек екен, онымен мектеп-интернатының оқушыларын аудан орталығындағы мектепке тасымалдамақшы. Депутаттар мен тәртіп сақшыларының ойынша, осындай көшпелі отырыстар барлық тиісті органдар мен тығыз байланыс орнатуға мүмкіндік береді. Берік Қасен, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Биыл облыс бойынша білім беру мекемелерін жөндеуге 432 миллион 600 мың теңге қаражат бөлінді. Бұл ақшаға өңірде 19 нысан жөнделуде. Оның жетеуі Петропавл қаласында орналасқан. Солардың бірі облыста балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығы. Қазіргі таңда мұндағы істің 50% тындырылған. Толығырақ келесі бейнематериалда. Облыстық балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығының нысаны 1980 жылы салынған. Содан бері күрделі жөндеу көрмеген. Мұнда қазір 40-қа жуық түрлі үйірме бар. Ал оған келуші балалардың саны 1000-нан астам. Биыл бізге терезе мен есіктерді және витраждарды жаңасын ауыстыруға облыстық бюджеттен 26 миллион 880 мың теңге қаражат бөлінді. Күрделі жөндеу жұмыстары шілденің 17-сі басталады. Тамыздың соңына дейін толық аяқталады. Бұдан бөлек бүгін біз шатырды күрделі жөндеуге қатысты келісімшартқа қол қойдық. Алдағы уақытта ол да жаңартылады. Сонымен барлығы 108 терезе, 22 витраж бен 8 есік ауыстырылмақ. Бүгінде істің 50% тындырылған. Мердігер компания қызметкерлері 3-4 қабаттардағы жұмыстарды аяқтап төменгілерге көшкен. Бұл аралықта орталықтағы педагогтар мен қызметкерлер демалыста жүр. Бұдан бөлек қазір облыста 19 білім беру ошағы жөнделіп жатыр. Оның жетеуі Петропавл қаласында орналасқан. Бұл істерді атқару барысында 57 әлеуметтік жұмыс орны пайда болған. Биыл облыс бойынша білім беру мекемелерін жөндеуге 432 миллион 600 мың теңге қаражат бөлінді. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында 13 нысанға 191 миллион 600 мың теңге ақша бағытталды. Қазіргі таңда 8 ғимаратта жұмыстар толығымен аяқталды. Тағы 6 білім беру мекемесін жөндеуге облыстық бюджеттен 240 миллион 700 мың теңге бөлінді. Жалпы барлық нысандардағы жөндеу жұмыстары жаңа оқу жылы басталғанға дейін толық аяқталмақ. Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Тегін консультациялық көмек және емдік дене шынықтыру. Мағжан Жұмабаев ауданының орталығындағы психологиялық педагогикалық түзету кабинеті жаңартылған ғимаратқа көшірілді. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 4 миллион теңге қаражат бөлінген. Орталықтың жұмысы жайлы Айгерім Ержанова әңгімелейді. Көп жылдар бойы мына ғимарат қаңырап бос тұрды. Алағымдағы жылы жергілікті бюджеттен 4 миллион теңгеден астам қаражат бөлініп, нысанға жөндеу жұмыстары жүргізілген. Шілденің бірінен бастап бұл жерге психологиялық педагогикалық түзету кабинеті көшірілді. Қазір мұнда логопед, психолог және әлеуметтік педагог сынды 5 маман бар. Біз орталықта ерекше балалармен жұмыс жасаймыз. Бұл көбіне сөйлеу қабілеті бұзылған және эмоционалды коммуникативтік қабілетінің дамуы нашар. Көру және есту мүмкіншілігі төмен ол қыздар. Әрбіреуімен мамандар жеке жұмыс жасайды. Бір курс шамамен 3 айға созылады. Ең ұзағы 1 жыл. Орталықтағы мамандар 18 жасқа дейінгі балаларды қабылдайды. Бірақ мұнда келгендердің қолында дәрігерден алынған арнайы анықтама болуы керек. Жалпы соңғы бір айда мамандардың көмегіне 40-қа жуық ұл қыз жүгінген. Біздің орталықтағы мамандар балалардың әрқайсымен түрліше жұмыс жасайды, себебі барлығының мінезі әрқилы. Осы орайда біз үнемі ізденіс үстіндеміз. Мен нейропсихологиялық және Монтессори элементтерін қолданамын. Мұнда барлығы 8 кабинет бар, әрқайсысы ойыншықтармен және керекті құралдармен жабдықталған. Мына бөлмеде балалар спортпен шұғылданады. Ең кішкентай келушілер құрғақ бассейнде жатып шынықса, ал ересектер жағы мына құрылғының көмегімен бұлшық еттерін жаттықтырады.
Айту керек, аудандағы психологиялық-педагогикалық түзету кабинеті 2006 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Бұл уақыт аралығында ондаған ұл-қыз қойылған диагноздарынан арылып, сауығып кеткен. Мәселен, өткен жылы мамандардың көмегімен екі бала дертіне шипа тапқан. Сонымен қатар тағы 8-інде денсаулықтарының жақсарғандығы байқалған. Айгер Мержанова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. В областях тарихи өлкетану музейнің қызметкерлері бүгін Аққайың жазғы сауықтыру лагерінде болып, балалар үшін қызықты іс-шара ұйымдастырды. Олар жеткіншектерді мемлекет және қоғам қайраткері Байкен Әшімовтің өмір жолымен таныстырып, түрлі деректермен бөлісті. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Байкен Әшімович был награжден две благодарственные письма от имени Сталина. Награжден также орденом Красной Звезды. Награжден также медали за боевые заслуги. Байкен Әшімовке қатысты деректерге қаныққан балалар мұражай қызметкерін ойып тыңдап отыр. Оларды бір туар тұлғаның өмірімен бастан өткерген түрлі оқиғалары қатты қызықтыруда. Балғандарға оның атқарған қызметі мен басқарушылық лауазымдары жайлы да айтылды. Бұдан бөлек шара барысында мемлекет және қоғам қайраткерінің ел дамуы мен гүлденуіне қосқан үлесі де сөз болды. Бұл шараны елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласы аясында ұйымдастырудамыз. Осы сынды сабақты кеше ғана достық жазғы сауықтыру лагерінде өткіздік. Балаларға тарихи тұлға Байкен Әшімов туралы айтып, оның артына қалдырып кеткен мұраларымен таныстырудамыз. Байкен Әшімов Қазақстанда ғана емес, кезінде бүкіл одақ деңгейінде абыройлы болған кісі. Сондықтан оның лағатты өмірімен сіңірген еңбектері бүгінгі ұрпаққа үлгі болмақ. Бұндай шаралар алдағы уақытта облыстық өлкетану музейінде де ұйымдастырылмақ. Эльмира Сыдуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Петропавлда алғаш рет пап-квиз форматы бойынша зияткерлік ойын өтті. Тапқырлардың бәсекесіне шамамен 50-ге жуық қала тұрғыны қатысты. Олар елордалық Шерліктің үйі интеллектуалдық клубы мүшелерінің қойған түрлі сауалдарына жауап беруден сынға түсті. Қағаз, қалам, планшет, әр үстелде 7-10 адам топтасы басқа құрамалармен ой жарыстырып жатыр. Зияткерлік ойын пап-квиз форматы бойынша өтуде. Бұл Европа елдерінде кенінен тараған, ал Қазақстанда бертін пайда болыпты. Қатысушылар уақыт оздырмай берілген сұрақтарға бір минуттан ішінде жауап беруі керек. Сұрақтарға келетін болсақ, санқилы сұрақтар әртүрлі ғылымдардан алынады. Бұл деме география, биология, тарихтан да, Шерліктің өзінен де киноға байланысты музыкалық сұрақтар күтеді. Ойын барысын айтатын болсақ, сценарий әрқашанда әртүрлі болып жазылады. Кезгелген ойынға әдейі жекелей дайындалады. Петропавлға да арнайы дайындалған сценарий бізде. Викторинада түрлі тақырыпта сұрақтар қойылады, сондықтан қатысушылар жан-жақты болған абзал. Осы шараға қатысу үшін кітап көп оқып, жаңалықтардан құлағдар болып отыру керек. Саясат тағы басқа салаларға қызығушылық танытқан жөн. Мен білім көкжиегімді кеңейтіп отырамын. Викторинадағы қиын сұрақтарға оңай жауап берерме сенімдімін. Шерліктің үйі интеллектуалдық клубының мүшелері алдағы күндері осы ойынды Қарағанды және Павлодар қалаларында өткізбекші. Тоғжан Ақмағанбетова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Үш жастан енді асқан балаларға футболмен кәсіби түрде шұғылдануға мүмкіндік туып отыр. Ағымдағы жылдың сәуірінен бастап облыс орталығында ресейлік «Зенит» футбол академиясының филиалы жұмыс істеуде. Қазір мектепте 70-ке жуық балғын шұғылдануда. Кішкентай спортшылармен тілшіміз Елмира Садвақасова жүздесіп қайтты. Әзірге бұл балғындар Криштиану секілді жылдам, Иниеста сынды тапқыр, Мессидей мерген болмаса да футбол ойынының қырсырын меңгеріп келеді. Олар бір-біріне пас беріп, допты көздеп қақпаға бағыттауға тырысуда. Юниор футбол мектебі ресейлік «Зенит» футбол академиясының жергілікті филиалы. Ол ағымдағы жылдың сәуір айынан бастап жұмыс істеуде. Осы уақыт ішінде үш жас ерекшелігіне байланысты топтар құрылған. Онда 70-ке жуық ұл бала айналысуда. Бапкерлер білікті және үлкен футболдан хабардар аяқ доп шеберлері. Сондықтан балаларға түрлі тактикаларды түсіндіру олар үшін қиындық тудырмайды. Бұдан бөлек жеткіншектердің болашақта спорттың бұл түрмен кәсіби түрде айналысуы үшін барлық жағдай қарастырылған. Егер баланың футболға бейімділігі байқалып, жақсы нәтиже көрсете білсек, оның шетелде жаттығуы да әбден мүмкін.
Мы снимаем видеоматериал. Біз өзіміздің үздіктер қатарынан көрінген тәрбиеленушілер жайлы бейнеролик дайындаймыз. Кейін оны ресейлік «Зенит», «Динамо», голландиялық «ПСВ» және испаниялық «Валенсия» футбол мектептеріне жібереміз. Егер ол жердегі жаттықтырушылардың көңілі толса, бала оқуын сол елде жалғастыратын болады. Мәселен, Қостанай қаласындағы филиалда жаттыққан бала қазір Санкт-Петербордағы «Зенит» академиясында шынығуда. Теріскейлік балғындар да қалысар емес. Әрбір жаттығу соңында бапкерлері гол соққан кішкентайларды медальмен марапаттайды. Жалпы балалардың талабы зор. Болашақта Барселона, Реал Мадрид, Манчестер Юнайтед сынды барша әлемге танымал футбол клубтарында ойнаймыз деп отыр. Мен футболға бір ай барып жүрмін. Футбол ол қызықты ойын. Бізді бір ай ішінде тез жүгіруді және қалай допты тебе үйретті. Менің сүйікті футболистым Ибрагимович. Ол Манчестер Юнайтедте ойнады. Болашақта мен Ибрагимович сияқты ойнағым келеді. Менің сүйікті футболшым Криштиану Роналду. Мен де ол сияқты Реал Мадрид клубында ойнағым келеді. Мен өз елімнің намысын қорғайтын боламын. Үлкендердің жаттығу аяқталғаннан кейін алаңға ең кішкентай спортшылар жиылуда. Аяқтарына кеше ғана нықтырған балалар бүгін допты қуалап жүгіруде. Бұл балғындардың жасы енді ғана 3-тен асқан. Бапкерлер жас спортшыларды жылдамдық пен ойын барысында дұрыс демалуға түрлі қызықты ойындар арқылы үйретеді екен. Шарым жасар Макар мен Захардың футболмен шұғылданып жүргендеріне жарты жылдай уақыт болыпты. Спорттың бұл түрі егіздерге қатты ұнайды екен. Мы давно собирались уже парней на футбол отдать. Біздің жаттықтыру әдісіміз 3 жастан асқан балаларға арнайы дайындалған. Барлығы ойын түрінде өтеді. Жаттықтырушыларымыз түрлі семинар мен курстарға барып тұрады. Бұдан бөлек бүлдіршіндер үшін арнайы доптар алдырттық. Олар әдеттегі футбол добынан жеңіл әрі кішірек. Юниор футбол мектебінің ең кіші тәрбиеленушілерінің өнерін Қарасай стадионында тамыздың 19-ы тамашалауға болады. Олар Қызылжар СК мен Мақтарал құрамалары арасындағы жарыстың үзілісінде футбол ойнамақ. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар келсін. Амандықпен жүздескенше. Сенбі тамыздың 12-сіне арналған ауа райы мәліметі. Түнде ауа температурасы +6, +8, күндіз +15, +17 градус болады. Күн құбылмалы. Солтүстік батыстан соққан желдің екпіні секундына 4 метрге дейін жетеді.